Казаның солтүстігінде ахуал ушықты. Ауруханаларда балаларға орын тапшы. Емделу үшін медициналық препарат жетіспейді. Азық түлікте аздық етеді. Дәргерлер балалардың тойып тамақ ішпеуі түрлі ауруға әкеп соғуы мүмкін дейді. Ал шала туған шақалақтар бір инкубаторды өлсуге мәжбүр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәлімдеуінше 5 жасқа дейінгі балалардың 0,8% дұрыс тамақтанбаудың кесірінен қатты зардап шегіп отыр. Ал халықтың шерегі, яғни 500 мыңнан астам тұрғын аштыққа ұшыраған. Аш құрсақ жүру балалар арасында өлім санын артыруда. Әр бала күніне 3 мезгіл тамақтан өтейіз, бірақ мұнда олар тәулігіне бір рет аз тұтынғанына тәубе етеді. Дұрыс тамақтан бау ағзада дәрумен жеткіліксіздігін туғызады. Мұның соңы гепатит, өкпе, қан инфекцияларына әкелуі мүмкін. Халықаралық агенттіктер Газа аймағына гуманитарлық көмек жөнелте бастады. Біріккен ұлттар ұйымының мәлімдеуінше Израиль тарапы ауруханада емделіп жатқан 200-ге жуық адамға оқ жаудырған. Халықаралық қауымдастықтар Израильдің шабуылынан кейін әуе жолымен парашют арқылы азық түлік жеткізуге кірісті. АқШ президенті Джо Байден жүк жеткізудің қиындығына қарамастан амалын тауып аймаққа қалайда көмек кіргізетінін мәлімдеді.